мемлекеттік грант конкурсына құжаттарды қабылдау ағымдағы жылдың 13 шілде мен 24 шілде аралығында жүргізілді. Мемлекеттік грант конкурсына құжаттарын тапсырған талапкерлерді саралайтын болсақ, биылғы жылы біздің университетіміздің шектік балының өсуіне қарамастан, біздің университетімізді Қазақстан бойынша бірінші ғып таңдап отырған 6000-нан астам талапкер құрайды, екінші ғып таңдап отырғаны 4829-ды құрайды, үшінші ғып таңдап отырған 5484 талапкер таңдап отыр, яғни төртінші ғып 4189 талапкер таңдап отыр. Біздің Евразия ұлттық университеті биыл 53 білім беру бағдарламасының шектік балын көтерген болатын. Қазіргі таңда біздің университетіміздің мақсаты, яғни бакалавр білім беру бағдарламасын азайтып, докторантура, магистратураға үлкен деңгей қойылып жатыр. Яғни зерттеу университеті болғандықтан, бұл бізге біз үшін үлкен мақтаныш. Биылғы жылы бакалавриатқа 79000-нан астам грант бөлінген болатын. Көбінесе талапкерлердің таңдап отырғаны техникалық бағыт, жаратылыстану бағыты, педагогикалық бағыт. Өткен жылға қарағанда биыл өте қуантатын тағы бір жай, мынау талапкерлер арасында мына педагогикалық бағытқа бет бұруы, бұл өте қуантатын жағдай. Әсіресе биылғы жылы айта кететін мына су тасқынын зардап шеккен өңірлердің талапкерлері үшін арнайы жұмыстар жасалды, шығармашылық емтихандарға қосымша кестелер жасалды. Ол талапкерлердің, яғни қаңтар, наурыз және ұбытының ең негізгі грантқа берілген нәтижелері бұл назарға алынды. Сондай-ақ мынау шалғай өңірлердегі талапкерлер үшін біздің университетіміздің виртуалдық комиссиясы үлкен жұмыс атқарды.